Сәлем алейкум, сәлемдер, ақшам шәріпіңіз қайырлы олсын. Жума күннің әсас қаберлерінің сізді заман информацион программасы танышыды. Студияда Ибрай Мумеров. Қырым акимиетіні сайламақ үчін Украин паспортларынен рей бермеге мүмкін олажақ. Владимир Путин ве Петр Порошенко музакерелеріні башладылар. Ве Русия Девлет Думасының елбасшысы Сергей Нарышкин Қырымға келді. 2014 год – это и год воссоединения Крыма с Россией, год победной Сочинской Олимпиады. В этом году мы отмечаем и много юбилеев различных исторических событий. Қырымға ресми зиярет еле Русия Девлет Думасының елбасшысы Сергей Нарышкин келді. О, Великое Русское Слово 8-ші халқара фестивалінің ачылуф мерасимында иштырак етті. Сабайси Ахмезджетте Нарышкиннің иштырагынен Сергей Радонежскийнің әбересі тақдым етілді. Бұ вақияны христиан рахибінің 700 йыллығына бағышладылар. Абиденің ачылуф мерасимы башында Ахмезджет митрополиті ве Қырым Лазары дуа кечірді. Шерефли мусафыр оларак Девлет Думасының елбасшысы Сергей Нарышкин қабыл етілді. Нарышкин кечкен сефер Қырымны зиярет еткені вақытта Ахмезджеттің мерекезінде Сергей Радонежскийнің абидесіні қоймаға теклиф еткен еді. Сегодня мы вспоминаем еще одну стоящую особняком дату. 700-летие преподобного Сергея Радонежского, внесшего исключительный вклад в жизнь Русской Православной Церкви, многонационального российского народа и в судьбу российской государственности тоже. Ачылуф мерасимде Джумхурият елбасшылары да иштырак етті. Разрешите мне от имени, в первую очередь, крымчан, поблагодарить Сергея Евгеньевича Нарышкина за ту заботу о Крыме, в первую очередь, духовную заботу, ну и, конечно, материальную, которая сказалась в вот таком замечательном подарке для столицы Крыма. Это не просто памятник великому мученику, это начало очень большого и светлого духовного пути возрождения Крыма. Тантаналы мерасимның соңында иштракчилер абиде янына чечеклерні койдылар. Рахип Сергей Радонежский Варфоломей адынен белді. Русияде ең итибарлы азизлерден бірі сайла. Рус кілсесінің рахибы ве Москвадаки Троицк монастырының тесісчісі Сергей Радонежский рус кілсесі ве девлеті үчін япқаны ярдымынен белді. Надир Диттанов, Лилия Абкеримова, Айдем Сеттаров, Заман АТР. Ве бүгін Девлет Дума елбасшысы Сергей Нарышкин Қырымда Русия тарихи жемиетінің ачылышында иштырак етті. Тешкілятның бірінші топлашуы Ливадия сарайында кечті. Онда Қырымдаки сиясетшынаслар, тарихчылар ве жемиетшынаслар иштырак етті. Нарышкиннің сөзлеріне көре, енді Қырым регионы да тез шекілде Русия гуманитар саасына қошыла білер. Уже поэтому и Крым, и вся Россия всегда были местом для самого активного диалога и разных народов и разных культур. Каждый народ, проживающий здесь, внес неоценимый вклад в развитие Крыма, и мы должны глубже знать и изучать их историю и культуру, сохранять памятники русского, украинского, татарского и других народов, живущих здесь веками. И в этой связи считаю исключительно важной принятую в Государственной Думе законодательную норму о государственном статусе в Республике Крым трех языков – русского, украинского и крымско-татарского. Күндіз Сергей Нарышкин Ялтаны зиярет етті. О ерде бізі мұхбіріміз Надир Диттанов чалышты ве Девлет Дума елбасшысының зияреті насыл нәтижелерден белгіленгені бізі онда мұхбіріміз өгренді. Біздер біздің үшетін группамыз Ялта шәрінде болмақта. Бұл юбилейный салонда іште 8-ші халқара Великое Русское Слово адлы фестиваль өзішіні башлады. Шуны қадетмеге керек ки бұл тедбірге 150-ден зияде мәртебелі мұсафирлер дәвет етілді. Яғни бұл сұрада Русия президенті мемориетінің темсілшілері, шешіт сәвиедегі депутатлар, айрыжа Қырым акимиет елбасшылары, Қырым Девлет Шурасының президиум азалары, Қырым Девлет Шурасының депутатлары, Қырым сакинлері бұл тедбірде іштирак еттілер. Шуны қайд етмеге керек ки, мәртебелі мұсафирлер арасында бүгін Қырымға келген Девлет Думасының рейсі Сергей Нарышкин де бар. Айны Сергей Нарышкин
демек иштрак эти будет брды, я не будет брды, там того суреты ачты. Очень шанда Сергей Нарышкин шуно кайдеттики, а инен бу фестиваль, я не Крым Сакинлеры чун медине тарафындан пек муиндар. Вот уже 6 лет в России 6 июня отмечается и как день русского языка. И ваш фестиваль, фестиваль «Великое русское слово» является важной частью общенационального празднования. И в перечне мероприятий, мероприятия самые разные, но всех их объединяет одно. Это верность и преданность традициям великой русской культуры. Айтмак керек ки, саял достор, бу фестиваль июнун 12-сине кадар девам этечек. Фестиваль чөрчөбөсүндө чечи түрлүн тедбирлер бар, яны чечи конференциялар, форумлар өткөрүлөчөк. Мисалы ярын июнун 7-синде мында, яны Левадия сарайында 8-нчи халкара олебер ичтимаи саясий форум өткөрүлөчөк. Бу форумда Девлет Шурасын рейсы Владимир Константинов ве бунен берабер Сергей Аксенов да марузаларынын чыгышта болуначаклар ве чешит мераклы тедбирлерин да өткөрүлмөсү көздө тутула ве июнун 12-синде фестивалдын соңку күнү фестиваль июнун 12-синде Крым пайтактында яны Акмежи шаарында мерказий мейданда буюк бир концерт менен ве буюк бир салют менен якуленечек. Бүгін Қырым Девлет Шурасында Эритреялы әйетіні қабыл әттілер. Қырымда Эритреяның тыш ішілер назиры, Русиядегі баш әлчісі, ведегер векілері Қырымы зерет әттілер. Қырым парламентінің елбасшыларынен олар гуманитар ве иқтисади ішбірлікіні мұзакере әттілер. Бұндан соң оларыны Великое русское слово фестивалінде іштірак әтмеге чағырдылар. Қырым прокуратурасы күтлеви мерасимлерінің яңы тәртібіні белгілемеге теклиф етті. Матбуат қызметінің мәліматына көре, теклиф митинг, топлашу, нумайыш, юруш ве пикетлер үчін ерлерінің тайынленмесінен бағылы. Бөле яңылықлың кереклігіні прокуратура жемиетінің телікесізлігіні қорчаламақтен аңлата. Ве айны заманда инсанларының топлашмақ аққы да еріне кетірілмек керек олғаныны қайдете. Дигер хабарларга кечемиз. Америка Кошма Штатларынын президенти Барак Обама мажилистин сабык елбашчысы Мустафа Джемилевке Кырым хакында унутмай жагына билдирди. Джемилев ве Обама арасында расмий көрүшүп өткөрүлмөгөн болсо да, акшамдык сафрасында Америка президенти Мустафа Джемилевни бирдемлик премиясынын тагдым этилмесинен хайрлады ве кыска субет ичинде Кырым хакында унутмай жагына да билдирди. Буну Мустафа Джемилев Укринформ агенттигине билдирди. Эвел хабар этилгени кебе Мустафа Кырым оглу инсан хакларынын корчолмасына кошкан иссеси үчүн июнь 3 күнү Варшавада бирдемлик премиясына наил болду. Америка Кошма Штатларының идаресі өз ватандашларына Қырым ве Украина зияретлерінден ваз кечмеге тевсие етті. Хусусын мемлекетнің шарқи вилаетлеріне бармамаға ве Одессада мұқайтылмаға чағырды. Бұны Девлет департаментінің бейінамесінде оқымаға мүмкіндір. Весіқада айры дыққат Донецк ве Луганск вилаетлерінде девам еткен чатышмаларға айырла. Бұндан да ғайры Америка акимиеті Украинаның баз регионларында ве Қырымда Америкаға низбеттен менфи фикірлер дарқалғаны разызлай. Украинадагы вазият патраклы болганы ве эр анде деңишке бөлөчөгү билдирилди. Жерби шаркый вилаяттардагы вакыялар акында бызым кыска лефхаларыбызда экиге айтылды. Славянск шаары сакинлеринин чокусу өз эвлерине терк эттилер. Олар шаардагы вазият күн-күндөн агырлашканын кайд этилер. Антитеррористтик күчлөр ве жанкеверлер арасындагы дава девам эте. Ситуация напряженная, работы нет, садики, школы не работают. 1 июня разбомбили наш садик, нам ходить теперь некуда. В нашу группу попал снаряд. Ситуация тяжелая, многие выехали, мы еще пока остаемся здесь, нам ехать некуда. Бомбят и днем, и ночью. Спать невозможно. Сегодня, конечно, ночью было тихо и утром, на удивление. Обычно с 5:30, с 5 часов начинает бомбить. И днем, и вечером. Вот даже в данный момент, слышали, вот выстрелил, тоже бомбят. Из вертолетов, из самолетов. Еда пропадает, еду не завозят. Магазины практически пустые.
Сәкенлер шәрінің чоқысы районларында субғай полғанына шикәйет әтелер. Тюкенларда әсе мақсулат біте ета. Ресми Киевнің бейян әткеніне көре, ато девамында 24 саатта дженкевер тақымларының 300-ден зиядеве кілі өлдірілді. Исенчыларының білдіргеніне көре әсе украинар бейлер арасында телеф олғанлар да зияде. Обстановка напряженная. Вы сами знаете это, видите прекрасно. Было сделано две попытки, две атаки на наши позиции в Семеновке. Здесь, в Красном Лимане. Позиции мы отстояли. Украинаның яңы сайланған президенті Петр Порошенко акимиетінің арби әрекетлеріні девам еттірмеге хавале етті. Украинаның шарқи тарафында украин ордуларына қаршылық көстергенлер арасында 20-25 ингуш те бар. Более там мәліматны Ингушетия юлбашшысы Юнузбек Евкуров білдіре. Хатырлатамыз, бұндан әвел Донецк ве Луганск вилетінде тартышқан үжіретлі әскерлер арасында Русия әлелер, хусусан чеченистанлы арбилер оғанларыны шартлар да көрген еді. Бұндан да ғайры Чеченистан президенті Рамзан Кадыров та украинаның шарқында бұлынған чеченлерінің сайсыны илан еткен еді. Кечкен кеже террористлерге қаршы амелиятлар девамында авиация тарафындан дженкеверлерінің екі базасы йоқ етілді. Бұны RBCIC тетқиқат меркезінің елбашшысы информационное сопротивление тешкілятының мудері Дмитрий Тимчук білдіре. Бұндан да ғайры Русия сыңырындан Украинаға 10 юк арабасы ве 1 БТР-нің кечмесіні ел берілмеді. Зарина Вапова, Заман, АТР. Украина акимиеті Донецк ве Луганск вилайетлерінде Русия сыңырында ерлешкен 22 кечуф ноқтасындан 8-ыны қапатмаға қарар алды. Бұны Украина нәзіле шурасының ресми интернет сетесі білдіре. Бөлі қарар Украина сыңыр қызметінің телефонен қабыл өтілді. Мақсат Украина Русия сыңырында базы бөліклерде телікелі вақайлар юзберген вақытта әйліні қоршаламақтыр. Бұндан да ғайры соңки күнлері аман-аман әркун Украин гүмірікчілеріне яне сыңыржыларына ұжым әтілі ве Украинаға силялы инсанлар кече. Туневан Горловкада Донецк халқ жумхриетінің команданы Игорь Безлер Украин акиметіне ультиматум сеслендіріп, екі Украин офицеріні атып, өлдіргені көстерген видео сақты олды. Бөлі фекеріні видеоны талил еткен экспертлер таздықлады. Мутехасыслар бір сыра яңылышылықларыны қайлеттілер. Меселя, десетлер пек мұқайдылып ерге еқылалар. Атеш есе қапалы одада ачылды, ал бұки бөлі одада құршынлар диварға олыры ұрылып қайта білежек еділер. Туневан бұ видеоны заманды көстерген еді. Іштешімді, бұл ресімлер сақты чекілгеніні хабер етеміз. Европада екінші жан женкі вақытында Нормандияға итифақдашылар ордулары келгенінің 70 еллығыны қайд еттілер. Тантаралы мерасімлер сиясетсіз кечмеді. Франкистанда екінші дүния женкі девамында итифақдашыларының Нормандияға келгенлерінден 70 ел кечкені мұнасебетінен қатыра тедбірлері кечірілі. Тантаналы мерасимлер туневінден башылап өткерілі. Илк оларақ тедбір екінші дүния женкі вақияларының темашасы іле ачылды. Нормандияның Ранвиль шәрі жеварында Франкистан, Америка ве Ингелтере ордуларының 300 арбие парашют іле енді. Оларының арасында 93 жасындағы америкалы Джим Мартин да бар еді. О 70 елі велсі айна бұл ерге еланылған еді. Бұл үчіш мұқташем олды. Да, рат ве оңайтыл шекілде қондым. Ве бұл сефер маңа кемсе атеш ачмады. Франкистанда хавсызлық тетбірлері көветліштірілді. Тертіпні 5 бен жандарма, 3,5 бен аскер, 2 бен полиция хадимы незарет етмекте. Бұндан да ғайры қошма оларақ әжінебе аскерлерді мұсафырлеріні құрчаламақ үшін жел пәтілді. Бұл сене Франкистанда тантаналы мерісімлерде 10 бенден зияде инсан іштрак етеджігі бетленілі. Оларының арасында 44 сенесі норман операция іштракчілері ве монархия векелері олажақ. Екінші Елизавета енді Франкистанда. Ингелтере қыралечесі Франкистан президенті Франсуа Алантеле белгісіз әскерінің абедесіне чече қойды. Бұндан да ғайры Франкистанға Владимир Путин келді. Русия президенті ішзиаретінің башында Ингелтере акимиет елбашшысы Дэвид Кэмерон іле көрішті. Олар Украина меселесінің чезу елларыны музакере еттілер. Русия матбуат васталарының мәліматына көре, екі сесетшінің көрішуінің башында бірі-біріне әл ұзатмадылар. BBC-нің мәліматына көре, Кэмерон Путинні Украинаның яны президенті оларақ Петр Порошенконы танып, онен ішбірлік үйірсетмеге чағырды. Шуны қайдетмек керек ке, Путин туневын ақшам
Нормандияда президент Франсуа Олланден курышты. Бүгін есе бір сад девамында Алмания канцлері Ангела Меркелеле Украинадаки вазиетні музакере етті. База хабер меркезлерінің берген мәліматына көре, ресми тедбірлер чөрчевесінде умуми фотосуретінің чықарылмасындан сон, Ангела Меркель, Владимир Путин ве Украина президенті Петр Порошенко да бір қач дақа девамында субетлештілер. Петр Порошенко ве Владимир Путин арасындаки кыска көрүшүүнүн нетижелери белли болду. Украинанын яңы сайланылган президенти ве Русия жолбашчысы Украинада эң кыска заманда кан төкүлмөсүнүн токтотулмасы акында сөз эттилер. Мындан кайры силалык чатышмаларынын эки тарафы да АТШ-ны токтотачаклары музакере этилди. РИА Новости агенттигинин язганына көрө, буну Русия президентинин матбуат катибы Дмитрий Песков билдирди. Мындан кайры Песков маселе анжак барышык усуллар менен чечилмек керек болгонуна билдирди. Дүниядаки дигер вакыялар акында биздин эфирдеги Левхамызда кия айтылды. Эң күчлүү еди девлетлеринин жолбашчылары Европа комиссиясынын президенти вазифесине намзетини сайламадылар. Буну Италия баш назири Матео Ренци Брюссельде өткөрүлген G7 саммитинден сон билдирди. Шуну кайд этмек керек ки, Алмания канцлери Ангела Меркель Жан-Клод Юнкернин намзетине кол тута. Одейки, Люксембург сабык баш назири ал азырда эсем Европа милли фиркасынын рейси Юнкер Европа парламентине кечкен сечимлер черчевесинде эң күчлүү такым топланганын көстөрдү. Ингилтери баш назири Дэвид Кэмерон эсем Юнкернин намзетинен разы болмайып, онун фаалиети Ингилтери акимиетинде тартышмаларга себеп ола ве бул Британияны Европа бирлигинден чыгажагына себеп ола билежегин билдирди. Европа комиссиясынын невбетики президенти июнь 26 27 күнлерінде тәйінленіп. Афганистан президенті вазифесіне намзет олған мемлекетінің сабық тыш ішілер назиры Абдулла Абдуллаға ұжым етілді. Ерлі күтлевей хабер васталарының берген мәліматларына көрем, күчлі патлаф нетижесінде 4 инсан ілак олды. Сессетчінің машинасы қазаланды, ләкен Абдулла Абдулла зарарланмады. Патлаф Кабулда сайлавлардан әвел өткерілген митинг вақытында юз берді. Экспертлерінің фікірінші Абдулла Абдулла президент сайлавларының екінші турында ғалебені қазана білем. Афганистанда президент сайлауларынын биринчи туру апрель 5 күнү кечкен эди. Экинчиси эсе июнь 14 күнүнө белгиленди. Президент вазифесине да этмек үчүн сайлауларда 11 намзет күрөштү. Япониялы SoftBank корпорациясы 2015 тенесі инсани дуғыларыны исеткен роботны мейданға кетірмеге азырлана. Оның фиаты $1900 тешкелетеджек. Бұл роботлар инсанларының дуғыларыны ве давранышына талилетіп, кенділеріні огрене білелер. Бұл роботлар алчақ гуманоид сыфатында япылам, көкіслерінде есе видеоэкран ве аяқлары еріне көпчеклері олажақ. Роботлар фарқылы инсанларға меселя даяым шыре ве ата ади достқа бензей білелер. Русия паспортларыны алмаған Қырым сакинлері Жумхуриетінің акимет органларына сайлавларда рей бере білежеклер. Бұны Қырым баш назирінің бірінші муавины Рустам Темиргалиев білдірді. Оның қайдеткеніне көре, ярымада сакинлері сайлавлардан соң Русия паспортын алмақ керек олажақлар. Қатырлатамыз, сентябрь 14 күні Қырым Девлет Шурасына сайлавлар өткерлежек. Темиргалиевнің дабыр беянаты Трансэм радио яйынында сеслендірілді. О, деді ке, Қырым акиметінде ярымадада фиатлар да палашы жағыны беклейлер. Темиргалиевнің сөздеріне көре, бұ мечбури палашу фолажақ, лекен спекуляция оларақ сайылмай жақ. Қырымда иляч фиатларыны контроль етмек үчін мақсус незарет муэсесесі тешкілі олмақ керек. Бұны бүгін Русия сағылық сақлақ назиры Вероника Скворцова білдірді. Назирдің қайдеткеніне көре, Қырымдаки илячханелер мақсус лицензия алып, илячларыны да ұйғын шарайтлерді сатын ала білежеклер. Ве бұның сайысынде фиатлар ұжызлашы жақтыр. Қырымда іштимай хадимлер күні қайдетілді. Бұл сада чалышқан илері инсанларының мукафат ве эдиелерден тағдырледілер. Олардан 10 кішіге 38 000 рублеле бақшыш тағдым етілді. Татьяна іштимай хадим. Бүгін о профессионал байрамыны қайдеті. Бұл сер атланмақ фурсаты дегілдір. 22 ел девамында Татьяна ихтияр ве хаста инсанларға ярдым көстере. Оларға айлеви меселелерді қол тұта. Емек пішірмекнен бер-абер, сауыт саваларыны ве тошеклеріні темізлей. Бүгін оның имайсынде 12 непақаджи болуна. Оның білдіргеніне көре, іш ағыр олғанына бақмадан енді алышты. Сначала было очень трудно.
несколько раз собиралась уходить, потому что ну, тяжело, у каждого разный характер. Ну, а потом как-то втянулась, стало мне их как-то жалко, потому что они одни, и некому за ними, как говорится, ну, сказать им доброе слово, погладить, поругать, понимаете. Их как-то стало втягиваться, и вот уже втянулась, и, в принципе, я уже не мыслю себе без них даже. Даже дома у меня разговор только о них. Ахмежет Сакины Борис Винниковнен сол аяғы чалышмай. Татьяна оны үш ел девамында незерет әте. О, более ярдымсыз ве диққатсыз өз яшайшыны тасауыр етіп оламай. Этот человек вообще бесподобный какой-то, внимательный. Ну, я же говорю, что врач без медикаментов. Она ну, как чутьем чувствует. Я рос без матери. Вот так у меня она как вторая мать вроде стала. Татьяна Мнхайретли эмегіні тек ихтияр нефақаджылар дегіл, зенат іштешлері де қайдателер. Қырым үкіметі елбашчысы муавины Сергей Донич она 38 бин рубле мукафят тақдим етті. Айны бойле пара бақшышлары да 9 кішіге тантаналы мүйте берелді. Я рада, что работа социальных работников, в общем-то, высоко ценится. Да, это нелегкий труд, и, может быть, по уровню зарплаты не такой высокооплачиваемый, но это достаточно важно, и я рада, что это оценено. Ичтимай сада чалышкан хадимлерінін тантаналы топлашуда фахри ярлықларын қайдеттелер. Олар үшін ижади бедей коллективлер махсус концерт программасыны нумайш еттелер. Эльмир Алиева, Нариман Чубаров, Заман, АТР. Қырым курорт назерлігінің білдіргеніне көре, ярым адада Истират ве Тедевилев комплекс объектлерінің 37% мұсафырлерден толы. Ве бұндан ғайры Русия сәкенлерінің 3% ось ратлығыны Қырымда кечірмеге істей. Бөле мәлімат Левада Центр Меркезінің кечірген соравы нетижесінде сесілендіріле. Нетижелерге көре Русиелілерінің эксерияты, яны 22% ось ястателлеріні язлық әвлерінде кечірмеге істейлер. Русия Койхожалық Незареты исе июнь 16 күнінен башлап Украинадан Русияге кетірілежек картопқа базы сыңырламаларын белгіледі. Бұны Азатлық радиосының Русия бөлігі білдіре. Ресми оларақ Койхожалық Незаретінің бөйле қарары базы ерлерде картопта карантин хасталығы тапылғанын аңлатыла. Жанкой районында Жарах көйінде бүгін яңы жәме ачылды. Тантаралы ачылыш мерасимде көй сакенлерінен берабер муфтиат векілері де іштірак етті. Жәме Созидание Джемаат тешкілятының ярдымынен құрылды. Бұр қатлы жәме бинасында еркеклер ве қадынлар үшін ибадет ханелер, дерс оралары мевжуд. Жәме 150 инсанны қабулы тебілежектір. Жәме азбарында минарет ве абдес хане де бар. Яқын вақытта жәменің имамы да тайын етілежектір. Тарихчы Гүлнара Бекированың мөеліфлігінде чыққан екі китап бүгін Киевде тағдым етілді. Китаплар Қырым татар милетінің ана ватанына Авдет Йолы ве Мустафа Джемиловның фаалиеті аққында икея етелер. Бұны Укринформ яза. Нешерджілер еминлер ке бұ китаплар Украин оқуйжыларына бұ мевзуда етішмеген малюматны еткізе білежек. Ал бұ кетчі оқысы Қырым татарларының тарихындан тек сүргінлік аққында білелер. Бүгін Ахмеджит районындаки Атман көйінде аяқ машина ярышлары бойынша ярыш өткерілді. Бұл мерасим Ахмеджит шайыр күніне бағышланылып кечірілді. Ачық ярышларында әліден зияде Қырымның чешіт регионларындан келген спортшылар қатнаштылар. Олар бала ве өсмірлер тақымында ярышлаштылар. Сегодня индивидуальная гонка с раздельным стартом. То есть гонщики стартуют через минуту. И каждый получит свое время индивидуальное. Кто быстрее проедет, тот и выиграл. Бүгінгі спортшылар үшін өткерілген тәдбір бұйық тәжірибе сынавыдыр. Чүнкі юксек нәтижелерінен берабер, ярышта іштірак еткенлер өз көрсеткіштерін белгілей білелер. Если я выиграю, то ну, я как бы возьму очков для себя, для своей команды. Это возможность пройти дальше. Я смогу как бы показывать, что я могу ехать, то что я не как ребенок ездю. Бұл ярышта ғалеп чықанлар Русия чемпионатында Қырым джима командасы имканда іштирак етмек қақының қазана жақлар. Перспективы, вообще-то сейчас у нас одна команда Андеров уехала в Россию на многодневку. Здесь ребята тоже отбираются, как сборная Крыма, юноши и так далее. Смотрят ихнюю перспективу на будущее, потому что, в принципе, очень много соревнований будет у них ожидается в этом году. И поэтому будем определяться сборной Крыма. Ярыш ғалиплерінің мүкефатларының ярын шейр байрам программасының черчевесінде тантаналы шекелінде өткерілежек. Эльмир Алиева, Эльмас Абдувилиев, Асан Эминов, Заман АТР.
ФИФА тешкілятты Қырымлы Таврия ве Севастополь футбол тақымларыны Русияге ебермейджек олды. Бұны футбольный клуб нешірі білдіре. ФИФА башкетебі Жерым Вальке ос ясағыны изатлап деді ке, екі футбол тақымының Русияге кечмесі ічін УЕФА ве ФИФА-даки Украина ве Русия бірліклері рухсет бермек кереклер. Вальке Русия футбол бірлігіні де тенбейлеп, ос башына қарар алмамаға чағырды. Хатырлата білеміз ке, Русия бірінжілігінде іштрак етмек ічін Севастополь футбол тақымы Қарадыңыз флотының спорт клубы олды. Ахмезілі Таврия есе Скиф тақымына чевірілді. Яйлымзың соңында сізні хайырлы хабернен қуанырмаға істейміз. Хайтарма фильмы екі шерефлі мукафатқа найл олды. АТР телеканалы тарафынан чекілген фильм Италияда 11-ші халқара Китера фестивалінде ең яқшы фильм оларақ танылды. Бұнен берапер фильмнің режиссері ең яқшы Ахтем Сидаблаев ең яқшы режиссер оларақ танылды. Ве айрымызың соңында біздеріні афта соңында беклеген аба вазиетінен танышыты білеміз. Метео меркезінің білдіргеніне көре, гежелері Қырымда термометрлер 19-21 дережені көстерейдеклер. Күндіз есе ава арреті 28 дережеге қадар қыза жақтыр. Бұндан ағайры ярым адамызда яғмұрларының яға жағы бекленіре. Ве қатыратамыз, ярын саат 21:30 афтаның эсас хаберлеріні ве олар аққында изатларыны ештебілежексіңіз. Сізген ярын қадар сауқлашамыз. Сауқ